Армысыздар, құрметті тыңдармандар, YouTube арнамызға қош келдіңіздер. Подписаться батырмасын басып, видеоның соңына дейін қарауларыңызды сұраймын. Адам бол. Бұл сөзді көбінесе біз үлкен қарияларымыздың аузынан естіп жатамыз. Осы сөздің түп мағынасының аса тереңде жатқандығына мән берсек, өте киелі ұғым екендігіне көзіміз жеткендей болады. Тереңірек үңіліңізші. Адам баласына айтылатын «адам бол» сөзінің құдіреті неде деп ойлайсыз? Менің оқушылық пікірім, балалық сезімім бұлайша жауап қатады. Адам баласы Алланың рақымы мен махаббатынан жаратылды. Оны басқа тіршілік иелерінен ерекше саналы сезімді етіп жаратты. Демек, адам өзінің ерекше саналылығымен, ойлау жүйесінің кеңдігімен сараланады. Оның хайуаннан айырмашылығы да сол. Ұлы ақын Абай данамыз нағыз сұлу, толық адам болу үшін адам баласына керегі ақыл, қайрат, жүрек. Егер осы қасиеттер толыспаса, жарты адамсың деген ғой. Олай болса, нағыз адам болу үшін осы үш қаруды асынуың керек екен. Қайратың қажырлы болса, саған шыдамдылық, еңбекқорлық, намысшылдық, өрлік, асқақтық, рухшылдық бітеді. Ақылың нұрлы болса, саған ибалылық, тәртіптілік, арлылық, салиқалылық, кешірімділік, сабырлылық, ойлылық, естілік, жомарттық бітеді. Жүрегің жылы болса, саған сезімталдық, сұлулық, кішіпейілділік, махаббат бітеді. Бұл асыл қасиеттер әр адам баласының бойында табылып жатса, нағыз сұлу адам сол болмақ. Үлкендердің адам бол деуі осы қасиеттерді бойына жиі дегенін деп ойлаймын ғой. Дүниеде жақсылық пен жамандық қатар жүреді ғой. Ақ пен қара, аласа мен биік, тар мен кең сияқты. Қоғамымызда адам атын жамылып, хайуандыққа салынып жүргендер де аз емес. Бұлар адам бол ұғымына қарсы тұрғандар. Айталық, біреуді орынсыз балағаттау, өтірік сөйлеу, өсек айту, жанынан арынан бұрын пайда ойлайтындар, көрсе қызарлар, ала көздер, итауыздар, жатып шерлерге адам деген қасиетті атақты берудің өзі қимастыққа жақын. Адам қатарына қосылу әр адамның мойнындағы жүгі, аманаты болуы қажет. Қазақ халқы тәрбие басы тал бесіктен деп сірә тегін айтпаса керек. Шын туайықта келгенде ел болам десең, бесігіңді түзе деген аталы сөздердің барлығы да әдептіліктің мектебі жанұядан басталатынын аңғартқандай емес пе? Ал осы жанұяның тірегі, ұйытқысы әйел адам, ана. Ол тіршіліктің қайнар көзі, махаббаттың шуақ күні, мейірімнің кәусар бұлағы. Алла жаратқаннан бергі әйелдің міндеті ұрпақ өсіру. Адамның артында қалатын ізі, ұрпақты тәрбиелеу ісі ең алдымен анаға келіп тіреледі. Жер бетіндегі өмірдің сәні мен мәні ана мен бала болса, осы ана мен балаға ыстық ықылас, мейірім беріп, асқар таудай пана болатын әке. Бала тәрбиесінде тек қана ана емес, меніңше, әке де әсер етіп қоймайды. Тәлім тәрбиеге келгенде әкенің қолында болады қашау, шешенің қолында күміс жонғыш болу керек тәрізді. Шырылдаған сәби күнінен бастап, тіпті құрсақтан тәрбиелеу, оны адам ету үлкен жауапкершілікті, міндетті, борышты іс. Бұл ой маған келесі бір ой сыйлады. Мен өз анам берген тәрбиеден нәтиже шығара алмадым. Алдым ба, алмадым ба, маған анам қандай тәлім тәрбие берді деген сұрақ жүрегіме ұялады. Мен осы жасқа дейін анам мен әкем, ұстаздарым, қоғамым берген адамдық қасиеттерді де әлі де толықтыра түсудемін. Өйткені адамдық қасиет жылдан жыл өткен сайын қосыла беретін көрінеді. 7 жасқа дейін анам тәрбиесінің шырынын ішсем, мектеп қабырғасына түскелі ұстаз тәрбиесінің де шырынын таттым.
танымыма қызығушылық қосылып, жақсы менен жаманды ажыратып өрлей бастадым. Бұл өрлеуіме қазағымның халықтық тәрбиесі, әдет-ғұрпы, салт-дәстүрі, ырым-тыйымы да септігін тигізді. Қазақ тәлім тәрбиесі тұнып тұрған философия ғой. Саналы адамды әр ырым-тыйым-ақ ойланта, тәрбиелей алады. Сен ғасырлардан жалғасып келе жатқан бұл дәстүр өз күнін ешқашанда жоймақ емес. Мені алғашқы күннен ақ халық тәлімімен тәрбиелей бастаған әрине анам болды. Әлі есімде, бірде Асқат деген досым көрші үйдің тауығын таспен атып, аяғын сындырып тастағанда, үй иесінен көргенсіз деген сөзді естіп еді. Үйге келіп, анамнан бұл сөздің мағынасын сұрап едім. Анам: балам, қазақта көргенсіз деген сөзден ауыр сөз жоқ. Ол сөз Асқаттан бұрын оның әке-шешесіне түскен сөз болды. Көргенсіз деген көрмеген, әке-шешесі ештеңені көрсетпей, үйретпей өсірген деген мағынада айтылады. Деп айтқанда, мен Асқаттың ата-анасын аяп кеттім де анама: әжей, мен сіздерге бұл сөзді еш уақытта естіртпеймін, рас айтамын дедім. Анам күлімсіреп: жарқыным, ақылыңнан айналдым. Мені бауырыңа алып, құшағыңа қысты, бір үлкен ой әлеміне кіріп, ұзақ ойланып кетті. Қазір ойлап қарасам, сол кездегі анамның әрбір айтқан сөздері асыл сөздер, алтын ойлар екен. Сондағы айтқандарыңнан есімде қалғаны мынау еді. Балам, қазақ сөзге аса мән беретін халық. Сөйлемек бұрын әркез ойыңды тазарылып ал. Айтылған сөз, атылған оқ. Бір ауыз сөз адамды күлдіреді, жылатады, өлтіреді, тіпті десең тірілте де алады. Қасарысып беттен алған, ата-анасын сыйламағандардан аулақ бол. Қазақ әке тұрып ұл сөйлегеннен без, шеше тұрып қыз сөйлегеннен без деп тегіннен айтпаған ғой. Олар өз туған ата-анасын сыйламағанда өзгені не қылсын? Білмей сөйлеме, білгеніңді жасырма, әділ бол. Өлсең де жауыңа сырыңды берме. Ер балаға қайсарлық, ерлік, өрлік жарасады. Үлкендердің айтқанын тыңда, олар көнекөз көпті көргендер, өмірден сабақ алғандар. Өмірдің ащы тұщысын татқандар, олардың алдынан кезек көлденең өтпе. Бұл айтылғандарға тереңінен көңіл аудар. Кейбіреулер ұсақ-түйек дүниелер санайды, біле білсең, бұдан ірісі жоқ. Жат жерде жүргенде қазақ халқының баласы екеніңді көрсет. Жаман болып танылуға бір-ақ минуттағы жетеді. Жақсы болып танылуға бірнеше жылдар кетеді. Осыны жадыңда тұт, есіңе сақтап отам деген еді. Анашым, сенің бұл асыл сөздерің менің бүкіл қан тамырыма жайылып, миыңа сіңіп кеткен сөздер. Мен ана ақылын тыңдап өскендердің тәрбиесі ерекше болады деп ойлаймын. Қай ана өз баласын жаман болсын дейді. Қай ана өз баласын жақсылардың қатарынан көргісі келмейді дейсіз. Мен өз басым анамнан қабылдаған тәрбиенің арқасында қазір өз сыныбымда құрметті, үлгілі, озат оқушылар санатындамын. Өтірік сөзге, өсекке, екіжүзділікке, ұятсыздыққа мені қас қылып тәрбиелеп өсірген ата-анама мен өмір бақи қарыздармын. Мен өз анаммен, әкеммен мақтанамын. Анам менің күннің шуағынан мейірім жинаған. Сенің кең жүрегіңнен айналдым. Әкем менің Каспийдің толқынындай мінезімен тәрбиелеген мені. Мен өз балаларын далаға теуіп, оларды әлпештеудің орнына сыртқа лақтырған ата-аналар үшін күйінемін. Аналық құқығынан айырылып, азып-тозып, өз қасиеттерін жоғалтқан сорлы аналарға мен аяушылық білдіремін. Олардың рухани әлсіздіктеріне күйіп жанамын. Жаманнан жақсы туады,
Адам айтса нанғысыз, жақсыдан жаман туады, бір аяқ асқа алғысыз деп шал ақын жырлағандай тәрбиелі отбасынан шыққан тәрбиесіз балалар туралы не демекпіз? Тәрбиелілік олардың арғы тегінде бар, тәрбиелілік олардың әке-шешесінде бар. Тәрбиесіз болуы қоғамнан ба сонда? Білмейміз. Нәзік жанды аналар, сендердің қолдарыңда бүкіл қоғам тәрбиесі. Сендер берген тәрбиені өз ұрпағымызға жеткізу біздің қолымызда. Ендеше мен өз замандастарым айтқым келеді. Біз ұрпақ жалғасы, саналы тәрбиелі, мәдениетті ұрпақты сақтауымыз керек. Рухы биік қазақ елін әлемге танытайық. Олар үшін өзімізді өзіміз сыйлайық. Болар елдің баласы бірін-бірі батырым дейді, жат жадынан түңілсін дейді ғой. Ата-ана берген тәрбиені молынан сіңіріп, қазақ елінің көркеюіне ат салысып, рухын ақсатайық. Осы болсын біздің жанұя тәрбиесінен өркендегеніміздің көрінісі, осы болсын біздің анамыздың адам бол тілегін орындағанымыз. Осымен видеомыз аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Егер видео ұнаған болса, жақындарыңызбен немесе достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.